Қымбатты көрермен, Алматы арнасында таңғы студия бағдарламасы. Біз әрі жалғастырамыз. Иә. Кешірім сұраймын. Вакцина салдырмас бұрын нені ескеру керек? Балалардың коронавирус жұқтыру қаупі қандай? Бұл жөнінде студия мейманы иммунолог балалар дәрігері Баян Иманбердиева айтып берсін. Қайырлы таң, Баян ханым. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қазіргі таңда жаздың ыстық күнінде вакцина салдыру қауіпті емес пе? Мынау жылда төрт мезгіл болады. Яғни қыстың аязы, көктем мен күздің жаңбырлы және желді мерзімі бар. Және қазіргі дөп түскен біздің аптап ыстығымыз 40-45 градус ыстық мерзімі қазір келіп жетті. Жасал жаңағы жоспар түрінде вакцина егу жұмысы жүргізем деген кісілерге, немесе вакцинаны алып болған кісілерге, бұл жылдық мерзімдегі қысымыз болсын, көктеміміз болсын, күзіміз болсын, жаздың аптаған ыстығымыз болсын, ол адам ағзасына ешқандай әсері, кері әсері және жаңа қарсы әсерін ешқандай тегізбейді. Енді айтыңызшы тағы, егер адамның қан қысымы жоғары болса, ондай адамдарға вакцина салдыруға бола ма? Енді қан қысымымен бізге өте көп науқастар немесе пациенттер келіп жатады. Бұның ең басты жаңағы қан қысымының ең басты жаңағы себебін білуіміз керек. Егер ол диспансерлық есепте тұратын болса, немесе бір белгілі жүрек қан тамыр ауру мен жаңағы сонда созылмалы аурулармен ауырып, қан қысымы көтерілетін жағдайлар болып жататын болса, егу алдында міндетті түрде ол медициналық бақылаудан өтеді. Егу жұмысына ол кісі бармай жатып, дәрігердің кеңесімен, дәрігердің тексерілуімен, дәрігердің жаңағы өзінің нұсқауымен ғана егу жұмысын жүргізе аламыз. Егер сол сәтте егу жұмысы жүрер алдында жаңағы қан қысымы көтеріліп тұрған науқас болатын болса, оған біз уақытша медициналық шектеу береміз. Медициналық шегерім деп айтылады. Бұның барлығы уақытша. Содан кейін біз сол жерде дәрігер өзінің нұсқауын беруі мүмкін, немесе өзінің тіркелген жаңағы емханасына барып, өзінің жаңа жеке дәрігерінен кеңес ем домын алып, жаңағы медициналық уақытша шектеуден кейін ол адам, ол кісі қайтадан келіп, жаңағы өзінің артериалдық давлениесі, өзінің стабилді нормасына жеткеннен кейін вакцинаны ала алады. Бірақ вакциналардың алдында көбінесе жаңағы психологиялық тұрғыдан да артериалдық давление деп жатамыз, көтеріліп кетуі мүмкін. Сол үшін вакцина алардың алдында міндетті түрде алатын пациенттеріміз психологиялық тұрғыдан да өзін дайындап келу керек. Уай мен келеді. Ол кезде де бұрын менің давлением жоқ еді, мен қазір ғана көтеріліп тұр деген кісілер келеді. Яғни сабырлықпен, сондай өзін психологиялық жаңағы дайындықпен келу керек. Баян ханым, осы жерде әңгімемізді үзе тұрып, жарнамаға кезек берсек, содан соң міндетті түрде ораламыз. Әрі. Қымбатты көрермен, қайырлы таң баршаңызға. Эфирде таңғы студия бағдарламасы қайта сіздермен бірге. Және бүгін біздің студиямыздың қонағы дәрігер, иммунолог Баян Иманбердиева, Баян ханым. Қайтадан қайырлы таң. Зейнет жасындағы азаматтарды көріп жатырмыз, вакцина салдырып жатқан. Жалпы зейнеткерлерге вакцина салдыруға бола ма? Әрине болады. Қандай талаптарды ескеру керек бұл жерде? 60 жастағы бізде кісілер, пациенттер, өте белсенді кісілер, санитарлық ағарту жұмыстарынан кейін, жаңағы дәлелдеме жүргізілгеннен кейін олар міндетті түрде келеді. Бірақ ескеретін бір жағдай бар. Осы 60 жастан асқан зейнет жасындағы кісілердің көп жағдайда олар диспансерлық есепте, яғни созылмалы ауруы бар кісілер болып келеді. Міндетті түрде бұл жағдайды дәрігерлер ескереді, яғни созылмалы аурудың қозып тұрған кез емес, жаңағы белсенділігі төмен болғаннан кейін, емделіп болғаннан кейін, жаңа ремиссия деп айталады медициналық түрде. Сол ремиссияға түскен кезде вакцинаны міндетті түрде осы жаста 60-тан асқан жас
сол жасқа біз егуіміз қажет себебі мынау созылмалы аурумен 60 жастағы зейнет жасындағы кісілерді егер вакцина алмаған жағдайда егер осы індетімізді вирусымызды жұқтырып алатын жағдай болатын болса оның асқынған түрі сонан соң өте жоғары өте қауіпті ол кісілерге және де жаңа емдеу процедурасы да кішкене ұзағырақ болады және жаңа қиындау болады сол үшін зейнет жасындағы кісілерге міндетті түрде егер медициналық көрсеткіштер жаңағы болып жатса онда міндетті түрде дәрігердің байқауымен дәрігердің нұсқауымен міндетті түрде ол кісілер егу вакцина алу керек тамаша керемет Баян ханым, көп-көп рахмет сізге. Дәл қазір біздің арнамыз көріп отқан көп деген енді зейнеткердегі кісілер болса, әрине ол кісілерге де біз айтамыз. Пайдалы ақпарат, міндетті түрде барып вакцина салдырыңыздар, денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Көп рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Ауырмаңыздар. Сау болыңыз.